Апаттан зардап шеккендер мен олардың туыс-туғандарының жаны қиналып күйзеліске ұшырауы заңдылық. Осы ретте психологиялық жәрдем беретін мамандардың көмегі ауадай қажет. Қазір біздің студиямызбен телефон арқылы тікелей байланысқа Қазақстан психологтары одағының төрайымы Гүлзат Асанова қосылды. Гүлзат ханым, сонымен психологтардың көмегіне жүгініп жатқандар көп пе қазіргі таңда? Жалпы апаттан зардап шеккендердің жағдайы қалай? Біріншіден осы қайғылы апатта қаза болған жандардың туған туысқандарына көңіл айтамын. Екіншіден біз сағат 9:20-дан желіде ақпаратты көргеннен кейін жан жаққа хабарласа бастадық. Психологиялық көмек ұйымдастырылып жатыр ма, кімге қандай көмек керек екенін сұрадық. Біздің қоғамда әр бағытта жұмыс жасайтын психологтар бар. Олар бізге төтенше жағдайдағы психологтар тек қызыл телефонда отырғандарын айтты. Ол жерде тек қана поликлиникада жұмыс істейтін психологтардың бар екендігін айтты. Соны ести сала біз деген штаб құрдық, бірақ психологтар оның ішінде 27 психолог мамандан, жедел көмек көрсететін мамандардан, 27 практикалық психологтардан біз өзіміз топ құрдық. Сағат 1:30-да бірінші топ мамандары ең ыстық точкаға барды. Ол морг, ол жерде туған туысқандарына апатта қаза болғандарды сәйкестеру кезіндегі психологиялық көмек ұйымдастырдық. Туған туысқандары өте қатты соққыда, өйткені жедел стресс үстінде. Сол себептен тек білікті мамандарға көмек берді. Әлі де көмек берудеміз. Біздің мамандар қазіргі кезде ауруханаларға баруға дайын. Сол себептен эфирде менің ұялы телефонымды, нөмірімді беруіңізді сұраймын. Төтенше жағдайдағы психологтар ішкі істер бөлімінің, комитетінің бөлімінің шығаруын сұраймыз біз. Ол жерден шығарылу керек. Өйткені бұрыннан құрылған төтенше жағдайдағы психологтардың көмек көрсету алгоритмі жойылған. Біз оны осыдан міне екінші рет байқап отырмыз. Сол себептен орнына қайтаруын сұраймыз. Ішкі істер министрлігінің психолог көмегімен төтенше жағдайдағы психолог көмек көрсету жұмысы мүлдем бөлек. Төтенше жағдайдағы психологтар тек қызу телефонда отырмау керек. Бүгінгі кезде олар тек қызу телефонда отыр. Біз келешекте әр психолог маманына жедел психологиялық көмек беру тәсілдерін үйретуіміз керек. Осындай апатқа дайын болуымыз керек. Өйткені апат айтып келмейді ғой. Осыны айтайын деп едім осы қазір эфирде. Дұрыс айтасыз, Гүлзат ханым. Енді кешеден бері естіп жатырмыз. Әуежайларда да, ауруханаларда да, апат болған орындарда да осы сіздердің психологтарыңыз жұмыс жасап жатыр деп. Қазіргі таңда мамандар жеткілікті ме? Қазіргі таңда мамандар жеткілікті. Астанада, Нұр Сұлтан қаласында, және Алматыда біз өзіміз жаңағы штаб құрып, соны қарап отырмыз. Және де қазіргі кезде біз осы төтенше жағдайда жұмыс жасайтын мамандармен тікелей байланыста отырмыз. Олар телефон, жаңағы қызыл телефонда отырғанымен бізге хабарласып, қай жерге, қай точкаға психолог мамандар керек, соны бізге хабарлап отыр. Біз сол жерге дереу өз мамандарымызды жіберіп отырмыз. Сіздерге, яғни психологтарға халықпен тығыз жұмыс жасау үшін қолайлы жағдай жасалған ба қазіргі таңда? Қандай да бір ақпараттандыру жағынан болсын, мүмкін көмек қажет шығар сіздерге? Бізге қолайлы жағдай, жаңа айтып кеттім ғой басында, егер де жаңағы төтенше жағдайдағы жасап жатқан мамандарды осы жаңағы апатқа ұшыраған туған туысқандарына допуск болса, ол мамандар өздері 80 адам бүкіл Қазақстан бойынша, ол мамандар өздері бізсіз ақ көмек көрсетер еді. Бірақ қазіргі кезде ол мамандарға допуск жоқ. Олар тек қана ыстық телефон жаңағы қызыл телефонда ғана отыр. Бізбен хабарласып, бізге инструктаж беріп отыр ол кісілер. Бұл жерде бұл қате. Негізі бұны орнына қайтару керек деп есептейміз. Бірақ біз қоғамдық ұйымбыз ғой. Біз қоғамдық ұйым болғаннан кейін волонтер ретінде өзіміз көмегімізді көрсетіп жатырмыз. Бірақ бұл енді мемлекеттік салада болу керек деп есептеймін. Өйткені поликлиникада жұмыс істеп жатқан психологтардың, олардың жаңағы өздерінің мамандықтары жаңағы жетпейді, олардың компетенциялары бұл жерде жеткіліксіз деп ойлаймыз біз. Өйткені біздің жаңағы топта тек қана осы стресс дейді ғой,
травматическое переживание. Соған түскен адамдармен қалай көмек көрсету, білетін мамандарғана осыған біз шақырып, осы жерде жұмыс жасап жатыр. Рахмет, Гүлзат ханым, жасап жатқан жұмыстарыңыз бен көрсетіп жатқан көмектеріңіз үшін айтар алғысымыз. Шексіз, бізбен дәл қазір телефон арқылы тікелей байланысқа шыққан Қазақстан психологтар одағының төрайымы Гүлзат Асанова ханым. Рахмет.